Батыс өңірінің әнің мектебінің негізін қалаған мұхит болғаннан кейін сол мұхиттың әнімен сол мұхиттың әнін айту арқылы үлкен өнер саласында қызмет етіп келе жатырмыз. Сол мұхитқа біз әлі де көптеген қызметтер атқаруымыз керек, бабамызға елге танытуымыз керек. Жұмыстар да атқарылып жатыр, Құдайға шүкір. Сол 30 жылдай қазір ән салып келе жатырмыз. Сол себепті осы кейінгі жылдары 4-5 жыл көлемінде сол мұхиттың мынау есімін кейінгі ұрпаққа қалдыру мақсатында қоғамдық жұмыстармен де айналысып жүрміз. Біздің енді мұхит бабамыздың әні ол мәңгі өлмейді, кейінгі ұрпаққа да жалғасады. Әлде біздің дертіп дайындап атқан шәкірттеріміз бар, бізден де кейін жалғаса береді ғой деп ойлаймыз. Бұл енді сөнбейтін халық, қазақ деген халық болатын болса, мұхиттың әні сөнбейді, әрі қарай жалғасын таба береді деген ойдамыз.